Встаньте рядом с проектором. Назад, дружище! Ё-моё! Сейчас начнется. Төбелесе ма екеуі? Ема! Фламбо мен Бамбан төбелесіп жатыр, достар. Опа, достар! Әдемі. Ну хоть какой-то экшен, достар, за игру. Шамалы болсын экшен алып отыр ғой ойыннан. Ема, екеуі төбелесіп жатыр. Ну, не, осылар құбыжыққа айналып кете ме осындай? Мәка, лақтырып жіберетін сияқты ғой неге? Давай, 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 екі халық төбелесіңдер. Бәң! Болды, айттым ғой, екеуі құлап кете ма? Мә, болды, екеуі де өлді ма? Мәссаған. Все, достар. Әйтеуір біздің жолымыз болады да тұрады екен әйтеуір. Біздің айналамызда жүрген бәрі өліп қалады екен әйтеуір. Біз бір жүрген бір не сияқты. Проектордың қасында тұр дейді, тұрмын ғой. Назад, дружище! Мә, достар, мынау да ауысып кетті качокқа. Прикинь, екі бам-бам төбелесіп жатыр. Міне. Ух, әдемі. Делай. Давай, көк бам-бам. О, тепті қабырғадан. Айқайла. Айқайла. Давай, теп енді. Бірдеңе істеші, ұршышы. Ә, молодец. Ой, шамалы екен біздікі. Давай. Давай, күрес. Ух, теп енді артынан. Ой, мына өзім тепкім келіп тұр, барайын ба? Мә, таяқ жеп жатыр. О, бейшара. Аяма деймін менің бамбаным. Қада, артқа лақтыр. Ой, мынау құрс төбелесіп білмейді ғой мынау. Әу. Мына тоқ бармайды, прикинь, ана барды, барды. Ұр. Мә, тиіп тиіп. О, қасқалар. Мен қалдым ғой, әй. Мә, отсектен кет дейді. Отсек жарыла ма, не істейді? Секіріп кетсем болмай мына жерден? Құрсын, мен қалып қойдым ғой жалғыз өзім. Еперсе екен. Просто лучше контролирую свой гнев. Жынданса, осындай болып кетеді, қараңдар. Е. Проектордың қасында тұр дейді. Назад, дружище! Сейчас начнется. Бой без правил кетті ал. Кеттік ал, достар. Төбелес, который мы заслужили. База жоқ. Күрес дейсің ғой. Так, так, давай, мен көкке жақпын ғой, енді көк маған ғой. Блок, блок ұстап жатыр. Аха. Әзірге белгісіз кім. Е, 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 ондай жоқ. Е. Мә, ана шынтақпен бір ұрды. Сумо ма? Екеуі де кетті ғой, е. Болды ма, не? Осы ақ па, не? Покиньте отсек. Өшме, енді, енді басталды ма десем, бітіп қалған қалай кетті? Е, бопты, кеттікші. Бітіп қалған қалай кетті? Е, жестко төбелесті. Мақтанып жатыр, мақтанып жатыр, не вовремя. Че, тұрдым, и что? О, качок, что за аниме болып кетті? Артур дейді, қазір барлығы болады. О, о, что за качок? Воу, екі качок төбелеседі, гачи, гачи төбелесі. На керек, ей, нечестно, ей, нечестно, ей. Воу, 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 кішкене не болып кетті мынау? Гачи отыр. Гачи битва. Кім жеңеді екен? Давай, еще екеуі голый. Давай, бол, сақал бас қазбанмен, Қазақстанмен не төбелесіп жатыр. Ё-моё, болсаңдаршы. Опа, опа, ей, что за прием? Болмайды ол арттан. И Наруто мен Саске отыр, мына аниме отыр. О, о, о. О! Екі лох өліп қалды. Победитель мен. Екі бамбанды жыртып тастадым. Дым істеген жоқпын, көрдіңіз ба? Екеуін де жыртып тастадым. Не деген немін, профессионалмын деп секіріп кетсең да, ана өліп қалып тоже. Да. Не үшін, не үшін ғана келдім, мен айтыңызшы, не үшін? Назад, дружище! Сейчас начнется. Екеуі де астындағы сұйықтыққа түсіп кетеді, ал біздің персонаж дым болмағандай дальше кете береді. И соңы осылай аяқталады.